әсіресе таңғы уақытпен кешкі жұмыстан қайтар кезде қоғамдық көліктер желмен жарысып бір бірінен оза шабатын бәріміз де білеміз мұндай жағдайлардың соңы бір емес бірнеше мәрте қайғылы жағдаймен аяқталғаны дайын. осы орайда құзыретті салау өкілдері жыл сайын қоғамдық көліктер қызметі үшін мемлекеттен демеу қаржы бөлінетінін тіпті қазынадан өткен уақыттарға қарағанда қомақты бөлінгендігін айтады мәселен 2017 мың жылы қоғамдық көліктер қызметін жандандыру мақсатында 38 миллион теңге бөлінсе бұйылғы жылы 169 миллион теңге қаржы қарастырылды сонымен қатар бұйыл бірнеше бағыттағы маршруттар жанартылып, су жана қоғамдық көліктер қызметіне кірісті қосымша 4 бағыттағы маршруттарға электронды төлем карталары еңгізілді. алдағы жылы да қоғамдық көліктер қызметі жанданатын болады ал жоғарда көтерілген мәселені оралтехсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары да жоққа шығармайды тұрғындардың қоғамдық көлік қызметін тұтынатын уақыттарында жолаушыға талас болатынын да тілге тие етті пришлось Құх. бұл мәселені теріске шығармаймын қай қоғамдық көлік иесі болмасын ақша тапқысы келеді бұл мәселе жолдар жөндеу жұмыстарына байланысты туындап отыр мәселен көпірдің жабылуына байланысты 13 үш пен қоғамдық көлік бірдей бағытта қатынап жүр бұрын олар екі бағытта қызмет еткен болатын сондықтан жолаушыға талас болуда алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі деп ойлаймын ал субсидияға келер болсақ биыл 15 бес қоғамдық көлік жарамсыз деп танылды ол бізге қосымша 18 миллион теңгеге шығына келді. және мемлекетке 31 миллион теңге салық төлейтін боламыз қоғамдық көліктердің жұмысын жақсарту мақсатында алда әлі талай жұмыстар атқарыла бермек айнұр төлеуғалиқызы айболат жағпар александр грабарев тдк қырық телеарнасы